Евразиялық экономикалық одақ Қытаймен еркін сауда аймағын құруға ниетті. Осы мақсатта сауда экономикалық ынтымақтастық туралы келісім әзірленіп жатыр. Бұл туралы Мәскеуде өткен Евразиялық экономикалық комиссия кеңесінде еліміздің премьер-министрінің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Әсіресе бірыңғай сандық кеңістікті қалыптастыру, алкоголь нарығын реттеу туралы келісім жобасымен Евразиялық экономикалық одақтың сауда бөлігі туралы шарт сияқты 40-қа жуық мәселе талқыланған. Бес елдің, яғни Қазақстан, Ресей, Беларусь, Армения мен Қырғызстан үкімет басшыларының орынбасарлары кеңес соңында өнеркәсіптік саясатқа байланысты ұзақ мерзімді жоспарларын бекітті. Ол жердегі негізгі айтылып отырған мәселе, бұл тек қана Евразия мен Қытайдың арасында қарым-қатынас емес, шосты да осыған қоса отырып, өзінің көлемін ұлғайту. Бұл жердегі негізгі мәселе, біздің сауда экономикалық қарым-қатынасымыз негізінен алғашқы уақытта преференциясыз болу керек, ал алдағы уақытта Қытай Халық Республикасы менен еркін сауда аймағын құру жөніндегі келісімге келуіміз қажет. План. Бес мемлекеттің өнеркәсіптік саясатына байланысты орташа және ұзақ мерзімді жоспар бекітілді. Бұл ең алдымен қазір жұмыс істеп тұрған өндіріс орындарының мәселесіне қатысты. Бүгінде тауарларды өзара алмастыру және инновациялық экономикаға бағытталған кооперация құру маңызды болып тұр.